Сыбайлас жемқорлық фактілері ең көп тіркелген мекеме ішкі істер органдары. Оларда соңғы 2 жылда 16 осындай заң бұзушылық анықталған. Бұдан кейін тізімді әкімдіктер жалғастырады. Оларда бармақ басты көз қыстылыққа жол берген 13 мемлекеттік қызметші жұмысымен қош айтысқан. Бұл деректер шекарашылармен өткен дөңгелек үстел барысында айтылды. Бұл пара алып ұсталған қазақстандық шенеуніктердің тізімі. Арнайы фильмде олардың атын атап, түсін түстеп, қандай жазаға тартылғаны көрсетілген. Экс-премьер-министр Серік Ахметов, бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев бастаған тізімді қарапай мемлекеттік қызметкерлер аяқтайды. Тағы мұнда бармақ басты көз қыстылыққа жол берген генералдар да бар. Антикоррупционной службой было раскрыто преступление, совершенное начальником оперативно-криминалистического департамента министерства Кайратом Аманкуловым вместе с пособниками Мусадиным и Дозмагомедовым, нанесших государству ущерб 860 миллионов тенге. Каждый из них приговорен к лишению свободы на сроки от 4 до 6 лет. Елімізде жыл басталғалы 138 осындай заң бұзушылық тіркелген. Сондықтан жиынға қатысушылар сыбайлас жемқорлықпен күресті әркім өзінен бастауы керек дейді. Отан отбасынан басталады демекші, қандай тәрбие болсын жанұяда беріледі. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа жол бермеуді де әркім өзінен бастап кейін балаларына үйретуі тиіс. Мектеп қабырғасында алған білім мен тәрбиеде кез келген балғынның заңның алажымын аттамай еңбегіне адал азамат болып өсуіне жағдай жасайды. Біздің көздегеніміз де осы. Жиында тағы әскерлерге облысымыздағы сыбайлас жемқорлық фактілері жайлы айтылды. Соңғы 2 жылда өңірде 53 лауазымды тұлға пара алып ұсталған. Фактілердің дені, яғни 16-сы ішкі істер органдарында тіркелсе, тағы 13-ін әкімдік қызметкерлері жасаған. Олар әрине өз қызметтерімен қош айтысты. Мағжан Ахмадин, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.